Семейде қазақтың әйгілі әнші сазгері Жаяу Мұсаның беймәлім суреті жұрт назарына ұсынылды. Абай әдеби мемориалды мұражайының қызметкерлері оны Мәскеу мұрағатынан тапқан. Сурет 1927 жылы түсірілген, авторы орыс зерттеушісі Федор Фельструп. 93 жастағы Жаяу Мұса киіз үйдің қасында бейнеленген. Мамандардың айтуынша, бұл сазгердің екінші суреті. Біріншісіне ол 50 жасында түсіпті. Симпатический губерний, Павлодарский уезд, Паянаулский, Урочи Ашсу, Казахи, Арган, Айдабол, 1927 год, Фельструп деген жазу бар. Яғни бұл ешқандай күмәнсіз. Бірінші өзінің күнделігінде жазғандығы, екінші жаңағы суреттің артындағы өзінің қолтаңба қалдырғандығы. Жаяу Мұса.